Отандық Казбак вакцинасы тұрғындарға нақты қашан егіле бастайтыны әлі белгісіз. Мамандары клиникалық зерттеудің үшінші фазасына келді, сынаққа 3000 ерікті қатысып жатыр. Оның тең жартысы вакцинаны салдырған, қалғаны плацебосын қойдырыпты. Ертең солардан сынама алынады, көп ұзамай нәтижесін жариялаймыз, дейді мамандар. Шыны керек, отандық вакцинаға күмән келтіріп жатқандардың қарасы көп, өйткені бірінші және екінші фазадан қалай өткенін ғалымдар ашып айтпады. Ғылыми мақала жазуға қол тимей жатыр деп ақталғандай болып еді. Кейін вакцина дайын болғанда оны Түркияда құтыға құяды деген ақпарат тараған соң бұқара одан бетер күдіктене бастады. Как вам известно, на нашей базе, на базе института біздің вакцинамыз туралы толық ақпаратты үшінші фаза аяқталғаннан кейін ғана айтуға болады. Өздеріңіз білесіздер, бұл вакцинаны әзірлеген адамдар ең бірінші болып, соны өздеріне салдырған. Содан бері 9 ай өтті. Қазіргі жағдайлары жақсы. Вирусқа қарсы тұратын иммундық жүйе қалыптасқан. Антиденелер жеткілікті. Зерттеуді жалғастыра береміз. Қауіпті індетке қарсы препараттар әзірлеуге қазынадан 2,5 миллиард теңге бөлінген. Ғалымдар бас аяғы 5 вакцина әзірлеп жатыр. Казвак соның бірі. Одан бөлек олар жануарларда осы індетпен қорғайтын дәрі дайындау үстінде.